Бүгін Ұлы дала республикалық байқауы қорытындыланды. Ұлт ұстазы Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығына орай өткен шығармашылық бәйгеде 152 туынды сынға түсті. Аманат партиясы ұйымдастырған жобаның аясын кеңейтіп, аудандық, облыстық, кейін республикалық деңгейде өткізу ұсынылды. Поэзия, проза, балаларға арналған шығарма, драматургия аталымдарының жеңімпаздары марапатталды. Сонымен қатар, биыл тұңғыш рет тағайындалған Алаш аманаты арнайы сыйлығын Елдос Тоқтарбай, Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдығына арналған арнайы сыйлықты Ұларбек Нұрғалымұлы иеленді. Ал Мұхтар Әуезовтің 125 жылдығына арналған арнайы сыйлықты Абай Аймағамбетов жеңіп алды. Әрбір талаптарымыздың деңгейіне сай келетін шығармаларды осы бірінші, екінші, үшінші орынға лайық деп таптық. Негізгі мына Ұлы дала байқауының ең басты мақсаты да жас ақын жазушыларымызды айқындап, солардың ішінен таланттыларын ынталандыру.